Ауыл түнді жамылып ап, түгел тылсым көш келетін. Біздің үйдің шамы бірақ бәрінен де кеш сөнетін. Ай көңілге нұрын сеуіп, қиял құштық үйге сыймай, кеш батса да жүруші едік, кеш бастан күй досындай. Тұла бойдан тек таңқытып, боларымысың мұнша қырсық, әкең айтам деп қорқытып, жүреді анам жұмсақ ұрсып. Анам момын, әкем қатал, бір-біріне жақын серік, кілең ұлдар қатар-қатар кілемісті жатушы едік. Шілде күні өрт айнала, терезеден түскен арай, ойын қуған өңкөй бала, оянушек түске қарай. Жалаң аяқ жаз өтеді, есейдік-ау біздер ептеп, жаңа киім қажет еді, не киеміз, күзде мектеп. Ақ көйлекті ағамдікі, кетсе дағы сарғыш тартып, киім қылып маған бүтін беруші еді сәл қысқартып. Таң сәріден тым тымырсық, мектеп бардық талас ерте, қалдамызда құрт, ірімшік, арқамызда ала сөмке. Ауылдағы үй, бағырысым, бақытым да өзіңдет, саған деген сағынышым содан бері көзілмеді. Бар байлығым сенде менің, өтсе дағы уақыт сырғып, жаратқанға тәубе дедім, жаратпаған бақытсыз қып.